Атырау облысындағы ембі мұнайгаз акционерлік қоғамы қоршаған ортаны қорғап қана қоймай, жергілікті халықтың әлеуметтік мәселелерінде тиімді шешуге үлес қосты. Мұнайшылар шығыс мақат кен орында леспе газды дайындау және тасымалдау қондырғысын салтанатты түрде қолданысқа берді. Бұл маңызды нысан енді мақат және қызыл қоға аудандарындағы кәсіпорындар мен тұрғын үйлерді көгілдір отынмен қамтымақ. Өндіріс аймағына орналасқан қуатты қондырғы жылына 40 миллион текше метр көгілдір отын өндіреді. Шығыс мақат кенішінен шығарылатын газ мемлекеттік стандарт бойынша коммуналдық, тұрмыстық және өндірістік қажеттілікке пайдаланылады. Қызылқоға ауданының халқына леспе газды біздер беріп отырмыз. Өзіндік құны біздің жаңа антимонополиялық комитетпен келісілген, мұнай және газ министрлігімен келісілген бағамен 1 метр кубы 1 теңге 93 тиынмен сатылып отыр. Бұл халыққа көп үлкен әлеуметтік көмек болып деп есептейміз. Қондырғы құрамындағы жабдықтар толығымен жаңа технологияға негізделген. Нәтижесінде леспе газдың қоршаған ортаға тигізер әсері түгел жойылды. Жергілікті халық арзан газбен қамтылып, жаңа жұмыс орындары ашылды. Данный момент процесс Леспе газ мәселесі оңтайлы шешілді. Барлық қондырғылар шетелде шығарылған сапалы жаңа қондырғының арқасында жаңада жұмыс орындар ашылды. Шетелде білімдерін жетілдіріп келген мамандарымызда еуропалық білім стандарттарының талабына толық жауап бере алады. Ембі мұнайгаз акционерлік қоғамы тағы бір маңызды жобаны жүзеге асырды. Мұнайшылары биыл шығыс мақат кен алаңының 11 шақырымдық тас жолын жөндеуден өткізді. Сондай-ақ леспе газды жергілікті халықтың кәдесіне жарату мақсатында жуырда тағы бір газ қондырғысын іске қоспақ. Бекен Әлирахым, Әзілхан Уахитов, Амантай Мәтенов, Атырау облысы.